Бизнес ашып беруді уәдеткен адамға оңбай алдандық деген бір топ қазақстандық ақшаны алған азаматтың қылмыстық іс бойынша жазалануын талап етеді. Өйткені олардың айтуынша қаржы құйған кісілердің бірде біреуі пайда таппаған. Керісінше қазір екесе қарызға кіріп берген ақшамызды да қайтара алмай отырмыз дейді. Енді сан соққандардың мәселесі не болмақ? Құзырлы органдар не дейді? Әріптесім Оразай Нұртайұлы анықтап көрді. Полиция басқармасының алдына жиналған бұл азаматтар Қытайдан тауар алдырып кәсіп ашып беремін деген адамды былтыр әлеуметтік желі арқылы тапқан, содан бет-бет жүздесіп келісім шартта жасапты. Табысқа кенелтуге уәде берген азаматқа бизнес бастау үшін бір кісі 5 миллион теңге берсе, енді бір 10 миллион теңгеден астам қаражат салған. Бірақ арызданушылардың айтуынша түбінде еш нәтиже болмапты. Суманы ол кісі алып, Қытайдан товар алып, осы жаңағы сайт арқылы қытайлықтарға, қазақстандықтарға сатам деп солай уәде берген еді. И жынағыдай пайданы 30-70% бөліп аламыз деп келіскен едік договор бойынша. Қанша ақша қойдыңыз? 5 миллион теңге қойдым. Бірақ бұл жерде менікі 5 миллион, бұл жерде 15 миллион, 10 миллион, 8 миллион, 6 миллион қойған қыздар да бар негізі. Айына 500 мыңнан беріп отырамыз деді, 30% сіздердікі, 70% өздеріне алады деп. Ешқандай дивиденд та жоқ, ақша да жоқ, өз ақшамызды аламай жүр. 10 миллион ақша бердім, соны 10 ай болды, әлі аламай жүргенімізге. Бұл кісі әлі күдікті деп танылған да жоқ. Сан соқтық деген шағымданушылар құзырлы органдағылар арызды қабылдағанымен тергеу әзірге сұрақ жауап алумен ғана шектеліп жатыр дейді. Ал полиция департаментінің хабарлауынша оқиға қатысты алаяқтық дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Қазіргі таңда қылмыстық іс жүргізу кодексімен көзделген барлық тергеу амалдары жүргізілуде. Осы процессуалды әрекеттер жасалғаннан кейін қылмыстық іс аясында шешім қабылданатын болады. Ақшасын қайтара алмай жүрген 14 адамның көбі Қазақстанның түкпір-түкпірінде тұратын азаматтар, бірақ барлығының арызы қазір Алматыдағы Алмалы аудандық полиция басқармасында қаралып жатыр. Ақшаны алған кәсіпкер жауапкершілікке тартылсын деп талап қойғандар құқығын қорғау үшін заңгерлерге де жүгініпті. Олар арыз сотқа жетпесе прокуратураға шағымданамыз деп отыр. Оразай Нұртайұлы, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.